Сәлеметсіз бе, Галапке, қалайсыз? Біз ғой. Сәлеметсіңдер, қыздар. Не олды тағы? Бұл Нұргүл Жөнейдің бөпшәйесі, байқұсы Нурик тісті кеткен ғой бұрын. Сол жігітін іздеп жатыр. Не болды болғанда тағы да жігітін тастап кет, сол жігітінді қайтару керек болып жатыр. Оңбаған болып шық жігіті. Жарайды, суреті бар ма? Жоқ. Қыздары білесіңдер, суретсіз. Бұл Жансай ана Жөнейдің қарындашы, сол байқұс өзіне тартып кеткен ғой. Суретсіз мен жігітін қайтара алмаймын. Қайтара алмаймын? Галапке қалай қайтара алмайсыз? Сіз гадалка емессіз бе? Қайтару керексіз ғой? Иә, гадалкасыз ғой, жігітін қайтарып беріңіз. Так, қыздар басымды қатырмаңдар. Бірінші рет келіп тұрған жоқсыңдар. Иә. Онда не үшін басын қатырып жатсыңдар, Қыздар, мен сендердің қаншама жігіттерімді, дүниелерімді қайтарып беріп отырмын. Осы қарыздан құтылсаңдар болады ғой, ұятсыздар. Галапке қарыздан құтыламыз. Жігітін қайтарып беріңізші, пожалуйста, басқа қызбен қашып барады. Жо, Нұргүл, олай екінші рет не прокатит, қарызды бермесіңдер, қазір екеуін де тура милицияға беріп жіберемін. Түсіндіңдер ма? Бермеңізші. Жарайды, Галапке қазір банкоматтан шығарып берейік. Қаштық, Жансая! Джонни, болды, бүгіннен басып қыздардың артына қарамаймыз, жарайды ма? Жарайды. Нурик. Не ғой, кеше ракета ұшқан ғой, походудан аспан тесіп өткен ба, бірдеңе болған сияқты. Не ғой, кеше тойда ат души білген соң, на-на-на, маржан, ақма, на-на-на-най-най-най-най-най. Бұрылып кетті ма? Мына көшені сыпыру керек еді, мусор толып кетті. Ай, Нурик, ауру кетсе де әдет қалады дейді ғой. Вроде бәрі кетіп қалған сияқты. Туалетте ешкім жоқ шығар. Тексеріп көрейінші. Ешкім жоқ. Мына жақта да жоқ. Мына жақта да жоқ. Құлтап алып қалауымды көремін.